Өңірде қысқа дайындық жан жақты жүріп жатыр. Әсіресе жолдар бақылауда болады. Республикалық маңызы бар бағыттың ұзындығы 2000 шақырымға жуықтаса, бәріне ұлттық компанияның облыстық филиалы мен мердігерлер жауапты. Күтіп ұстау, инертті материалдар тасымалдау мен оны қолдану жайын тілші айтып береді. Жолдардың қыс мезгіліне дайындығы 90%-дан асып тұр. Қажетті мөлшердегі құм толық жеткізілді. Ал тұз тасымалдау әлі жалғастырып жатыр. Қазір 945 тоннасы бар. Сондай ақ... Техникалар бойынша бізде қазір жалпы Қажсервис Ақтөбе облыстық филиалында 83 техника қарастырылған қысқы күтіп ұстау жұмыстарына. Оның нормативті қажеттіліктерді айтатын болсақ, ол 83% ғана қазір құрап тұрмыз. Қазір біздің Қазавтожол ұлттық компаниясының орталық аппаратынан 5 арнайы қар тазарту техникасы қарастырылып, ол қазір облысқа келіп жұмысқа кірісіп жатыр. Енді алдағы уақытта тағы да 6 КДМ дейміз, қар тазалайтын арнайы техниканы алатын боламыз, және 10 тегіс машина, погрузчик соны алатын боламыз. Сонымен бірге 23 техника сатып алынды. Қазіргі кезде конкурс жүріп жатыр. Халықтың тарапынан түсіп жататын сұрақтар көп. Жолды жапқаннан кейін әр жолдың өзінің категориясына, санатына байланысты сол жердегі қарды тазарту немесе дефекттерді орындау бойынша директивті сұрақтар бар. Осы сәтті пайдалана отырып, халықтан сұрайтыным, каждый жолшының еңбегін бағалып, және жолдағы жолаушылардың өздерінің уақытын алмай, жолаушылардың уақытын алмай, сол директивті сұрақтың ішінде, уақыт мерзімнің ішінде сол дефекттерді орындауға бізге мүмкіндік берсе, біздер бәрін сол директивті сұрақтардың ішінде орындауға тырысамыз. Қыста қырға көтерілу және одан түсу аумақтарына басымдық беріледі. Жолшылар боранды күні және көктайғақта үздіксіз жұмыс істейді. Гүлмереке Мұхан, Зарина Отпанова, Азамат Соханов, Ақтөбе телеарнасы.